Ертеде Меккеде ақшасы көп бай адам өмір сүріпті. Ол кезеңде бай адамдар құл немесе қызметші жалдайтын. Бұл байдың да көмекші құлы болатын. Оның есімі Саид еді. Бай діндар адам еді. Таң намазына азан шақырылса, құл қожайынын оятып, дәрет алу үшін су әкелетін. Қожайыны дәрет алып болған соң, құлы шам жағып, оны мешітке алып баратын. Құлдың қолында жарық шамы болғандықтан, ол қожайынның алдында жүретін. Ол заманда көшеде электр шамдары жоқ еді. Ал жолда ұсақ тастар көп болатын. Сондықтан құл күн сайын мешітке қожайынын жарықпен алып баратын. Бұл жігіт өз қожайынына 20 жылдан астам уақыт қызмет етеді. Бір күні таң намазын оқу үшін мешітке бара жатқанда, бай құлына: «Саид, мен өлген соң сен құлдықтан босайсың. Мен мұны өзімнің өсиетімде жаздым. Бұл сенің маған 20 жыл бойы көрсеткен адал қызметің үшін алған алғысың» деді. Бір қызығы, Саид бұл жаңалыққа қуана қоймады. Қожайынына жауап қатпады. Келесі күні әдеттегідей құл қожайынын таңғы құлшылыққа оятып, дәрет алу үшін су әкелді. Күн сайынғы әдетімен шам жағып, қожайынын мешітке апаруға далаға шықты. Бірақ бұл жолы Саид байдың алдында емес, артында жүрді. Бай болса жолды көрмеді. Құлдың артында келе жатқанына таң қалып: «Саид, саған не болды? Неге менің жолыма жарық жақпайсың?» деп сұрады. Қожайын: «Сіз өз жарығыңызды артыңызға қалдырдыңыз. Сіз тірі кезіңізде емес, өліміңізден соң бостандық беруді уәде еттіңіз. Сонда мен сізге ұзақ ғұмыр тілеудің орнына өліміңізді тілеуіме тура келмей ме? Мен онсыз да сізге өмір бойы қызмет етпекшем. Мен сізге 20 жылдан бері қызмет қылып келем. Бірақ сіз ешқашан менімен бұл туралы сөйлеспеген едіңіз. Ал кеше бұл әңгімені қозғап, өзіңізге өлім тілеуге мені мәжбүр қылдыңыз» деді құл. Бұл сөздер байдың көңілін босатып: «Осы сәттен бастап сен боссың, Саид» деді. Ал Саид: «Міне, сіз өз жарығыңызды алдыңызға шығардыңыз. Мен осы сәттен бастап сіздің адал қызметшіңізбін» деді. Осылайша көп адамдар өз жарығын артына қалдырады. Олар: «Мен өлген соң менің ақшамды кедейлерге таратсын» дейді. Бірақ неге тірі кезінде таратпасқа? Кейбіреулер: «Мен Алла қаласа 10 жылдан соң жақсылық істеймін, ананы істеймін, мынаны істеймін» дейді. Біз неге дәл қазір жақсылық жасауды ойламаймыз? Неге біз игі істі кейінге қалдырамыз? Неге өз жарықтарыңды алдарыңа қоймайсыңдар? Неге оны кейінге тастап арттарыңа қалдырасыңдар? Ойланыңдаршы, неге жарықтарыңды артқа қалдырасыңдар? Жақсылықты қазір жасаңыздар, жарықтарыңды алға шығарыңдар. Сол кезде ол жолдарыңа жарық беріп, нұрландырып тұрады.